Елімізде 64 мұғалім 2021 жылдың үздік педагогы атанып, әрқайсысы 3 миллион теңгелік сыйақыға ие болды. Олар білімі мен біліктілігі, талпынысы мен тәжірибесінің арқасында топ жарды. Солардың бірі Ақмола облысының Жақсы ауылында тұрады. Үздік мұғалім Ләззат Қасқаеваның сабақ беру әдісін тілшіміз көріп қайтты. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі өтетін сабағымыз Абай Құнанбайұлының Масғұт поэмасы. Педагогика саласында 20 жылдық тәжірибесі бар Ләззат Байсеркеқызы қазір Жақсы ауылындағы нөмірі бірінші орта мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ береді. Ең қызығы ол осында институт бітіргелі бері табан аудармай еңбек етіп келеді. Ал жаңа технологиялар үздік мұғалімнің дәріс беру әдісінің айнымас бөлігіне айналған. Балаларға қызықты болған жамбату ұлттық дәстүрлі ойыны. Бұл жерде балаларға үш деңгейде тапсырма берем. Балалар бұл жерде өздер қалайды, қай деңгейдегі тапсырманы алатыны. Жаңа технологиялар бойынша QR-код сабақтарына қолданамын, Word Oil ойындарын қолданамын. Қазіргі заман талабында сай жаңаша білім беру ғой. Оқушыларды тың бастамалармен қызықтыру өз нәтижесінде беріп келеді. Ләззат Байсеркеқызы бізге екінші анамыздай болып кетті. Себебі әр сабағы қызықты өтеді. Бізге барлығы түсінікті болады. Ұстаздың арқасында біз эссе жазуды үйрендік. Сонымен қатар мәнерлеп оқу. Мәнерлеп оқу қазір өзім үшін бір қызық, өзімнің хоббиім десем де болады. Әр оқушыға сөз табу, әр оқушыны қызықтыру менің ойымша кез келген адамдардың қолынан келе бермейді. Кейіпкеріміз түрлі еңбектердің де авторы. Оның жазған әдістемелік құралдары, ғылыми мақалалары мен сабақ бағдарламалары қазір аймақтың педагогтары арасында мойындалған. Ал мұның барлығы тынымсыз еңбектің нәтижесі. Ең алғашқы еңбек жолымды бастағанда осы Ләззат Байсеркеевнамен бірге бастадым. Ол кісі осы жерде қызмет жасады. Мен 13 жылдан артық осы мектепте жұмыс жасаймын. Жас маман болып келген кезде бұл кісіден өзіме үлгі ретінде алатыным. Ешқашан шаршамайды. Білген әрқашан бізбен бөлісіп отырады. Ешқашан менің уақытым жоқ деп, мысалы, біздің бетімізді қайтарып көрген емес. Бұл кісінің әрбір күні босқа өтпейді. Үздік мұғалім ешқашан тоқмейілсіген емес. Қазір ол Ыбырай Алтынсарының 180 жылдығына орай өтетін конференцияға дайындық үстінде, сондай үшінші әдістемелігінің сараптамасын күтіп отыр. Еңбегі комиссияның мақұлдауынан өтсе, ол аймақ мұғалімдеріне көмекші құрал ретінде таратылады. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.